Түркістан облысының Ынтымақ ауылында жаңадан салына бастаған мектеп сақалды құрылысқа айналды. Іргетасы мен қабырғасы осыдан 4 жыл бұрын қаланған ғимараттың шатыры жабылмаған күйі аяқсыз қалды. Ал балалар әлі күнгі мақта терімге жәрдемге келетіндер үшін салынған жатақхана мен көп пәтерлі ескі тұрғын үйде оқуға мәжбүр. Қазынаның 1 миллиард теңгесі жұмсалған ғимараттың сихосы 3 қабатты нысан қыс бойы қар мен судың астында тұрды. Қазір ауласы тұрмақ, дәлізінің өзі қаулаған шөп. Ауыл азаматтары құрылыс материалдарын өзгелер ұрлап кетпесін деп нысанды өздері қараулап келеді. Шөкеевтің өзі келіп көрді, келді де, о, мынау ақшасын жеп қойсындар, әкім айтты ақшасы жоқ, желіп кеткен ана мына деп, тап тап деді, сөмен кетті. Сөмен бұл ана футболдың добын деді енді, ана осы мынаған пас береді, мынаған пас береді, сөмен далада қалатыр. Биліктегілер істі осылай бір-біріне сілтеп жүргенде балалар оқитын жер таппай қалды. Бастауыш сыныптың бүлдіршіндері қазір амалсыз апатты ғимаратта білім алуда. Бастауыш сыныптар білім алып жатқан мына ғимарат кезінде тұрғын үй үшін салынған. Осыдан 40 жыл бұрын тұрғызылған баспананың қазір қабырғалары ажырап, төбесіндегі бетон жабындылары қисайып, құлаудың азақ алдында тұр. Ал ауылдың 600-ді ересек баласы көрші мектепте оқуға мәжбүр. Оның өзі жатақхана үшін салынған, аты мектеп болғанымен заты оған сай емес. Онлайн компьютермен оқымыз келеді. Оқуға сетті жоқ, антенна ұстамайды. Физика пәнінен зертхана жұмыстар жасау үшін бізге жаңағы лабораториялық құрал жабдықтар қажет. Біз оны тек қана теория жүзінде танысып, үйреніп жатырмыз. Оны көзбен көріп, қолмен ұстап жасауға бізде мүмкіншілік жоқ. Жаңа мектептің құрылысы жоспар бойынша 2018 жылы бітуі тиіс еді. Бірақ мердігер қазына қаржысын артығымен қарпып қаламын деп сенімнен шықты. Тапсырыс беруші тексеріс жіберді, келісімді бұзды. Мұнан кейін нысан жаңа ашылған ауданның, одан кейін білім басқармасының меншігіне өтіп кетті. Жобалық сметалық құжаттамалар 2017 жылы шыққан себептен жобалық сметалық құжаттама түзету жұмыстары жүргізіліп жатыр. 2021 жылға 282 миллион теңге қаралған облыс бюджеттен. Шығындар нақтыланса, құрылыс биыл қайта жалғасады. Ал құрылысқа бөлінген бастапқы ақшаның 195 миллионын еш негізсіз иемденіп кеткен Айдана серіктестігінен қаржы мәжбүрлеп өндірілмек.